Ел жаңалықтарына оралайық, енді отандық өндіруші мәртебесін алған кәсіпорындар ғана мемлекеттік сатып алуға қатыса алады. Мәжіліс тауарлардың шығарылған елін айқындау бойынша заңға енгізілетін өзгерістерді ертең талқылайды. Егер түзетулер қолдау тапса, Қазақстанда тіркеліп, тауар шығаратын кәсіпорындардың тізімі құрылады. Одан кейін тек соларға ғана мемлекеттік қолдау көрсетілмек, ал кәсіпорын тізімге енгісі келмесе не істейді? Әріптесім Асылбек Тойбек айтсын. Бұған дейін тауар өндірушілер отандық кәсіпорын екенін дәлелдеу үшін бірнеше ведомстводан сертификаттар алатын, әрі ол ақылы болды. Енді арнайы тізім құрылады. Бұл кәсіпкерлерге мемлекеттік сатып алу мен үкімет тарапынан көрсетілетін әртүрлі қолдауларға қатысуға мүмкіндік береді. Егер бірыңғай тізімге қосылмаса, көп көмектен қағылады. Бұл ең бірінші қандай мәселені шешеді? Бұл жерде жаңа бюрократияны азайту ең біріншісі, екіншіден ең бастысы жауапкершілік мемлекеттік қызметкерлердің мойнында болатын болады. Әр мысалы қосылған кәсіпорынға мемлекет жауап беретін болады. Шынайы ол кәсіпорын болып есептеле ме, өнім шығара ма, шығармай ма, сол мәселелерді шешетін болады. Сертификаттан бас тартып бір тізімге алудың себебі жалған отандық тауар өндірушілер көбейді. Контрафакт белең алды. Бұған дейін сертификат 1000-нан астам кәсіпорында болған, енді тізім түзілгенде отандық өндіріс орындарының нақты саны да белгілі болады. Енді ашықтыққа қамтамасыз етеді. Жаңағы егер сіз тауар өндіруші болатын болсаңыз, сізден ешкімде жаңағы сескенетін жаңа жағдай жоқ. Жаңағы өзіңіздің құжаттарыңыздың барлығын автоматты түрде жаңағы интернет арқылы тапсырасыз. Жаңағы құжаттарыңыз бәрін тапсырасыз. И ол жерде барлығы өзіңіздің өндірісіңіз бәрі көрініп тұрады. Тауар өндірушілер бұл заңды қолдап отыр. Айтуларынша импорттық өнімді өздері өндіргендей саудалайтындар да аз емес. Наш союз поддерживает данную инициативу. Біздің одақ бұл ұсынысты қолдайды. Қазір тауар өндірушілерді анықтау аса маңызды. Өйткені жалған кәсіпорындар көбейіп кетті. Олар қажетті құрылғылармен жабдықталғанмен өнім өндірмейді. Шетелдік тауарды пайдаланады. Бұдан бөлек көптеген отандық кәсіпорындар мемлекеттік сатып алудан қағылып отыр. Жасақталатын тізімге кәсіпорындар өз еркімен қосылады. Бас тартқан жағдайда жұмысын жалғастыра береді, тек ішкі және сыртқы нарықта Қазақстанда жасалған деген брендпен тауарларын шығара алмайды. Айта кетейік, заң жобасы ертең мәжіліс отырысында талқыланады. Асылбек Тойбек, Райымбек Бегужаев, Жібек жолы.